Түркия әскері Сирияның Джараблус қаласын ланкестерден азат етуге ат салыспақ. Мектепте қауіпсіздік шараларын күшейтуде. Гуманитарлық қирау. Колумбия билігі мен көтерісшілер бітімге келді. Аргентинада тангодан чемпионат басталды. Сәрсенбі күні Түркияның арнайы әскери бөлімдері танктер мен ұшақтардың қолдауымен Сирия аумағына өтті. Ресми Анкара құрлықтағы әскери қимылдың мақсаты Джараблус қаласын Ирак пен Левант ланкестік тобынан азат ету дейді. Түрік контингенті осы қаланы босатуға тырысқан Сирия еркін әскерінің жасақтарына көмектеседі. Олар Сирияның бір тұтастығы сақтап қалуға, босқындардың жаңа легіне жол бермеуге және бейбіт тұрғындарға қол ұшын созуға күш салысады. Соңғы кезде осы ауданнан Түркияның оңтүстік шығысындағы шекаралас қалалары минометтерден атқыланып жүр. Ресми Анкара Сирияның солтүстік экстремистерден азат ету, ұлттық қауіпсіздікті қамтамасыз ету мәселесі деп санайды. Елімізбен қауіпсіздігімізге қауіп төндірген түрлі ланкестік топтарға қарсы әрекетіміз Сирияның солтүстігінде бүгін әскери операция басталды. Біз кез келген ланкестік қатерге тойтарыс беруге дайынбыз. Сирия оппозициясы Джараблус қаласын басып алды. Осылайша олар Ирак пен Левант ланкестік тобының жендеттерін шаһардан қуып шыққан. Қазір қала маңындағы ауылдарда содырлар қайта шапқан жағдайда тойтарыс беру үшін қорғаныс шаралары күшейтіліп жатыр. Ирак пен Левант ланкестік тобына қарсы операцияға АқШ пен Түркия әскері қолдау көрсетуде. Анкара сириялық оппозиционерлерге қосымша танктер мен ұшақтар берген. Бұл операцияның негізгі мақсаты шекаралас аудандардағы ланкестіктердің соғысқа дайындық жасайтын бекіністерін талқандау. Сонымен қатар түрік билігі осы соққылардың көмегімен Сирияның жер тұтастығын қорғап, мигранттардың жаңа легінің босуына жол бермеуді және бейбіт халыққа қол ұшын созуды көздейтінін мәлімдеді. Сирия үкіметі болса, Анкараның әрекетін ел егемендігіне қол сұғу деп айыптап, оппозициялық күштерді қолдау шараларын дереу доғаруды талап еткен. Терроризмнің қауіптілігі салдарынан Франция жағы бірнеше қауіпсіздік шараларын күшейтпек. Олар оқушылар мен студенттерді оқу кезіндегі төнер қауіптен сақтау шараларын күшейтуді жоспарлап отыр. Бұл туралы Францияның ішкі істер министрі және білім басқармасының басшылары мәлім етті. Une attention particulière sera portée aux abords. Жыл бойына мектептерге аса көңіл аударылмақ. Мектептерді жоғарғы оқу орын мобильді патрульдер бақылайтын болады. Бірінші қыркүйектен бастап оқу орындарында 3000 ұлттық жандармерия мен запастағы сақшылар жұмыс жасамақ. Оқу жылы бойы мектептегі қауіпсіздік шараларына қатысты әртүрлі шаралар ұйымдастырылмақ. Сонымен қатар әр оқу орындарының жоспарын тәртіп сақшыларына жіберіп отыру жоспарланған. Бұл сақшыларға не бір жағдай болып қалғанда хабардар болу үшін қажет. Сонымен қатар мектеп оқушыларына ланкестік жағдай орын алған кезде өзін-өзі қалай ұстау керектігін түсіндіріледі. Тығылып үндемеуге үйрету оқу-жаттығулар бастапқы мектептерде де өтпек. Il faut évidemment tenir compte de l'âge des élèves. Оқытушылар мен тәрбиешілер оқу жаттығу жұмыстарын ойын түрінде өткізетін болады. Мысалға, мұғалім арнайы дыбыс бергенде үндемей қалу керектігін үйретеді. Оқушылар тек соның барлығына құлақ тұрып, дұрыс тыңдап, өз-өздерінде дайындау керек. Мұғалімдер мен оқушыларды алғашқы медициналық көмек көрсетуге үйрету осының алдында Франция еврей мектептерінде және дін сабақтары өтетін орындарда қауіпсіздік шараларын нығайтқан болатын. Бейсенбі күні ЮНИСЕФ ұйымы Чад көлінің аймағында гуманитарлық қирау байқалып жатырғандығын мәліметті. Себебі ол жердегі қуаңшылықтан және Нигерияның солтүстік шығысындағы радикалды исламдықтардың кесірінен адамдар аштықта өмір сүруде. Әсіресе балалар жағы қатты қиындық көруде. Алдын ала есеп бойынша 500,000-ға жақын бала арықтап әлсіреген. ЮНИСЕФ адамдарға көмек ретінде 300 миллион доллар көлемінде қаржы беруді сұрап отыр. Әзірге керекті соманың тек 13% ғана жиналған. Ұйымның берген мәліметіне сенсек, егер азық-түлік пен ем-дом алмаса, Нигерияның Борно штатында Боко Харам экстремистік тобының кесірінен 50,000-ға жуық адам құрбан болады. Соңғы кездегі мемлекет пен Боко Харам содырларының арасындағы соғыс салдарынан жергілікті халық жапа шегуде, олардың барлығы ашаршылық кешуде, гуманитарлық көмек және дәрі-дәрмек керек.
2015 жылдың басында Боко Харам ланкестік тобы Бельгия мен теңдес шекараны жаулап алды. Алайда соңғы 18 айдың ішінде Чада, Нигерия, Камерунны ланкестіктердің біраз жерін айырды. Анықталғандай, Борнода 60% аурухана мен емханалар жартылай және толық қиратылған. Сонымен қатар, сту санкциялары жөндеуді талап етеді. Экстремистік топтық құрсағында 2 миллион 200 мыңдай адам бар көрінеді. Бізге қазіргі уақытта брондалған көліктер әскери қолдау қажет. Себебі біздің гуманитарлық көмек мұқтаж адамдарға тездеп аман есен жетуі тиіс. Естеріңізге сала кетейік, 22 тамыз күні Нигерияда ланкестік тобы елдің солтүстік шығысындағы Кубриву ауылына шабуыл жасады. Шапқыншылықтан 10 адам ажал құшқан. Жендеттер үйлерді өртеп, тонап, бейбіт тұрғындарды қырып салған. Бұдан басқа радикалдар 13 әйел мен баланы ұрлап әкетті. Айта кеткен жөн, Кубриву ауылы 2014 жылдың сәуірінде Боко Харам мектептен 246 қыз бала ұрланған. Колумбия билігі мен төңкерісшілер қарулы күштердің көтерілісшілер тобы тарихи бітім жасасты. 50 жылға созылған қақтығысқа нүкте қойған келісімге Кубада қол қойылды. Тараптар бұл құжатты 2012 жылдан бері бейбіт келіссөздер негізінде талқылап келген еді. Ақыры делегациялар оқ атуды бір жола тоқтату, есірткіні заңсыз өндіру мен сату мәселесін шешу және қақтығыс құрбандары үшін өтемақы төлеу туралы уағдаласты. Біз мақсатымызға жеттік, бұл соғыс аяқталды, енді біз жаңа жолға түстік. Бұл келісім бәріміз үшін әділетті қоғам орнатуға мүмкіндік береді. Біз ең бастысы қақтығысымызды жеңдік. Біз Колумбиядағы бейбіт өмірге қол жеткіздік. Бүгін біз Куба мен Гаванада бейбіт келісімге қол қойдық. Колумбианос, hoy me dirijo a ustedes. Колумбиялықтар, мен сендерге үлкен толғаныспен және бақытты сезіммен келіп тұрмын. Бүгіннен бастап енді кезекте соғыс, зорлық зомбылықтың көзі жойылды. Біз тарихи бейбіт келісімге қол жеткіздік. Колумбия билігі ФАРК жасақтарымен 2012 жылдың қараша айында байланыс орнатқан. Тараптар көп жылға созылған қақтығысты тоқтатуға әзір екендігін мәлімдеген. Кейбір мәліметтер бойынша жарты ғасырға созылған қақтығыс құрбандарының саны 200 мың адамнан асады. Аргентина астанасында тангодан әлем чемпионаты басталды. Ырғақта әуенге лесе қозғалып, өз өнерін көпшілік алдында паш ету үшін кәсіпқой бишілер Буэнос-Айресте жиналды. Халықаралық сайысқа 400-ден астам жұп қатысуда. Десе де бишілердің көбі бұл чемпионаттағы басты мақсат жеңіске жету емес, тангоның отанында би билеп, тәжірибе алмасу екенін атайды. Біз Буэнос-Айреске танго билеп үйрену үшін келдік. Бұл жарыс бізге үлкен мүмкіндік ашады. Бұл жарыс арқылы білген түйгенімізді Жапонияның тұрғындарымен бөлісеміз. Тангоның арқасында мен көп нәрсені үйрендім. Би ырғақтарын бөлісіп және би кезінде серттесімен қамқор болуды үйрендім. Айта кетейік, танго 19-шы ғасырдың ортасында Аргентина астанасында пайда болып, кейін күллі әлемге таралған бидің түрі. Мен кішкентай кезімнен осы биді үйрендім. Әлемдік чемпионаттарға қатысуды армандаған болатынмын. Мінекей бүгінгі күн туды мен үшін. Бұл жерге келгенімнің өзі мен үшін жеңіс. Осы үшін Алла Тағалама рахмет айтамын. Шынымды айтсам, бұл ең алғашқы чемпионат мен үшін. Менің арманым орындалды. Осы жерге келу үшін көп жұмыстандым. Осы жерге келгеніме өте қуаныштымын. Оның өзі үлкен жеңіс. Ол бал билерінің европалық стандартына кіреді және оны әлемнің кәсіпқой бишілерінің барлығы орындайды. Жылына бір рет танго сүйер қауым танганың отанында жиналып, кім мықтыны анықтайды.